Украина шығысындағы Луганс қаласында ресейшіл белсенділер облыстық прокуратура мен әкімшілік ғимараттарын басып алып, мұнда баррикадалар орната бастады. Прокуратура алдына 700-дей адам жиналып, терезелерге тас лақтырып, есіктерін сындырған. 10 минуттан соң шерушілер нысанның ішіне кіріп, Украинаның мемлекеттік туын жағып жіберді. Бұл кезде оқиға орнында тәртіп сақшылары болмапты. Ал прокуратураның бірнеше қызметкері шабуыл басталған кезде қашып кеткен. Шығыстағы тәртіпсіздіктерге байланысты Украинаның уақытша президенті Александр Турчинов Луганск пен Донецктің милициясын әрекетсіздік үшін айыптап, басшыларды жұмыстан шығару туралы бұйрық берді. Алайда Итартастың хабарлауынша, Луганск облысының милиция басшысы кеше отставкаға кету туралы өтініш берген.